Сайран UFC үйімен ресми келісім шартқа отырды. Әлемдік UFC ең жоғары ережесіз жекпе-жек саласының Жунго Шанхай сайыс алаңының ең жаңа хабарлауында Шинжан Күніс ауданынан шыққан қазақ азаматы Сайран Нұрданбекұлы кеше ғана қатысты мамандардың ерекше талдауынан сүрінбей өтіп, әлемдік UFC ең жоғары ережесіз жекпе-жек сайыс майданына толымдылық алып, ресми келісім шартқа отырды. Ендігі жерде Сайран әлемдік деңгейдегі UFC ең жоғары ережесіз жекпе-жек сайыс майданында өнер көрсетеді. Сайран қазір еліміз қазақ ұлтынан осы дәрежеге толымдылық алған екінші спортшы. Бұл жаңалық районымыздағы UFC ережесіз жекпе-жек саласындағы зор жетістік саналады. Сайран Нұрданбекұлы 1994 жылы 5-ші айдың 1-ші күні Іле Қазақ автономиялы облысы Күнес ауданының Түрген ауылында дүниеге келген. Бала жасынан дене тәрбиеге қызығушылығын танытқан Сайран бастауыш мектептен бастап күрес түріне әуескерлік танытып, туған жері Күнес ауданы Түрген ауылындағы танымалы күрес бапкері Сұрабалды Ахметұлының баптауында күрестің негізгі техникасын үйренеді. 2008 жылы өзінің тырысшаңдығы әрі ұстаздарының арқасында Іле дене тәрбие мектебінде 2 жыл білім толықтап, үздік бапкер Өркен Нұрсұлтанұлының жүйелі тәрбиелеуінде табысты нәтижемен 2010 жылы Шинжан дене тәрбие клубының классикалық күрес түріне қабылданып, олимпиада спортшысы Әлнұр Төкенұлының баптауында сол жерде 4 жыл түрлі жарыстарға қатысады. Бабы мен бағын сынға салуды арман еткен Сайран азаматымыз 2016 жылы MMA ережесіз жекпе-жек түріне алмасып, еліміз астанасы Бейжіңдегі Шуэнтянша клубына қабылданып, сан түрлі сайыстарға түсіп, ерекше көзге түседі. 2019 жылы 6 айда әлемдік UFC ережесіз жекпе-жек саласының Азиядағы бірден-бір Шанхай сайыс алаңында MMA дәрежесінде өз өнерін көрсетіп, жалпы 51 майдан жекпе-жекке шығып, 8 майдан жеңіліс, 43 майдан жеңісті болудай зор нәтижеге қол жеткізеді. Ауылдан шығып, алыста атозған Сайран Нұрданбекұлының бұл жеңісі баршамызды қуантты. Батырымыздың ендігі жолына зор табыс тілейміз.